Ескірмеген махаббат, ескірмеген махаббат, ескірмеген, ескірмеген махаббат. Өмірде де, өнерде де қатар жарқырап жүрген махаббаттың символы жұлдызды жұп Ескендір Хасанғалиев пен Дарико Хасанғалиева бүгінгі хабардың кейіпкерлері. Сәлеметсіз бе, апа? Сәлеметсіздер, қош келдіңіздер, айналайын. Біз отанның бақытты баласымыз. Бұл әнімді менің немерелерім Зере, Нұрсұлтан үшеуміз айтып бергіміз келіп отыр. Сөзі Қайрат Жұмағалиевтікі, музыкасы менікі. Біз отанның бақытты баласамыз. Ағым менен көзінді қараса амаз. Аялап, сайып, әк саман бол есеміз. Жайрандап, сайрандап, біздер еркін өлсеміз. Аялап, сайып, әк саман бол есеміз. Жайрандап, сайрандап, біздер еркін өлсеміз. Ал қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз қалай? Рахмет, жақсы. Құдайға шүкір. Жалпы енді Ескендір аға, Дарико апай десе бірден бір махаббаттың бір символы, бір отбасының бір үлгісі секілді көз алдыңызға елестетіп жүреміз үнемі. Енді сұхбаттасудың реті дәл бүгінге түскен екен. Өте қуаныштымын. Біріншіден сіздерге алғыс айтқым келеді. Біздің бағдарламаға келісімдеріңізді беріп, сұхбат беруге уақыттарыңызды бөлгеніңіз үшін. Рахмет. Алғыс айтам сіздерге. Рахмет. Енді бұл бағдарлама негізінен адамның жүрек сөзіне, оның жаңағы болмысына арналған бағдарлама еді. Бөліп жармай, бірден сұхбат алуға жаңағы бел буып отырмыз. Рахмет. Енді алғашқы сұрақты Ескендір аға сізден бастайықшы, иә? Әнші, композитор болу жолыңыз қалай басталды? Иә, ода өзінше бір тарих қайнайын. 1926 жылы Қаратөбе ауданы Орал облысының сонда 10 жылдық қазақ мектебін, орта мектебін бітірдім. 16 жасымда. Бітіргеннен кейін қайда бару керек деген енді. Мәқсат болады ғой, қайда оқу керек, қайда бару керек. Мені өмір бойы, көз ашқаннан бері Алматы қаласы, сүйіпті Алматым қызықтыратын. Шіркін сонда барсам, сонда оқысам деп ойлайтынмын. Сөйтіп, 1956 жылы 16 жасар бала пойызға отырып, үш күн жүріп, қасымда екі жолдасым бар, Алматыға келдім. Мақсат? Мақсатым осында консерваторияға түсу, музыка өнер жолына түсу. Сонда балалық күннен бастап сіздің арманыңыз болды ма? Жоқ әлде сіз ән айтып жүретін бедіңіз? Оғанда, дұрыс айтасыз, оғанда бір себеппелер болды. Ол әрине өзімнің жан ұямда Қанаш деген апай, мен мамам негізі анам. Мен үлкен соғысының анасында тәрбиеленген адамым, фамилиямды бәрі қасаңғар. Сол Қанаш апай жақсы әнші болады. Бүкіл ауылымыз айтып алатын, әнші Қанаш деп айтып жүрді. Ұзын сөздің қысқасы, Алматыға келгенде КазГУ-дың журналистика бөліміне тапсырдым. Тапсырдым. Яғни түспей қалдым. Ең не істеймін, ауылға баруға бет жоқ. Сөйтіп тұрғанда көшеде келе жатыр едім, бір хабарландыру деген, үлкен хабарландыру. Барып қарасам, профсоюз комитетінің жанынан 6 айлық баяныштер дайындайтын курс ашылды дейді. 6 айда бітіріп, қолыма кішкентай бір қағаз берді, бітірді деген. Сонымен баянымды арқалап ауылға келдім. Жазда. Мамам қуанып атыр, Ескенім келді, каникулға келді, деп бірінші курсы бітірді деп. Айтуға ұят. Сөйтіп жүргенде күз келіп қалды. Қайту керек қанды оралға. Содан шынымды айтуға тура келді. Тағы бір жылда ауылда істеп,
59 жылы 19 жасымда алмадым қайдасын деп тағы келдім. Уф деп келдім, бірден консерваторияға келдім. Сөйтсем ол жерде 2 жылдық дайындық курс бар екен. Олай музыкалық сауаты жоқ, бірақ таланты бар деген сияқты. Сол 2 жылдық бұт курс дейді, дайындық курсына түстім. Мұны содан бастап менің өнер жолына, а деген жолдама өнер жолым солай басталады. Ал Дарико апаймен қалай таныстыңыздар? Айналайын Алматыма рахмет. Өмір бойы жетісуға ризамын. 1970 жылы 30 жасымда мен уже Қазақстан, Қазақ сыр дейді ол кезде. Иә. Комсомолдың лауреатымын, айхой! Қазіргі тілмен айтқанда хитсіз. Хит! Айтатын жоқ. Ол кезде әнді шығарып жібердім. Анаға сәлем деген алғашқы әнім болды. Мереке күнімен деп басталатынша. Сонымен командировка болып Қарағанды қаласына комсомолдың жолдамасымен келмейін бе? Сахнаға шықтым, әндетіп тұрып, бірінші қатарда көз тостыған дәбір әдемі қызықтыр. Әппақ. Әнім сола қарай бақыштай бердім. Көз жүгіртпейсіз енді? Маған объекті керек болды ғой енді. Сол ұра бердім сола қарай. Келгенден кейін сахнаның сыртында жаңа комсомолдың жігіті ұйымдастырған. Соған айттым, ай бала. Әдемі қызықтыр. Танысқым келеді. Бірінші қатарда танысқым келеді. Сен ұйымдастыр комсомолсың ғой, мен де комсомолдың лауреатын білесің. Жоқ, проблема нет дейді қазақ орысша. Жүгіріп кеткен 5 минуттан кейін келіп тұр. Аға, проблема бар дейді, не оқыл? Ойбай, Ашлаев деген семья, Сопжан. Бүкіл Қазақстанның, Қарағанды облысының құрметті азаматы. Үлкен терестің бастығы белгілі адам. Балаларды белгілі. Қазбек Ашлаевтың боксер Европа чемпионы бокстан. Со кезде. Қазболат, Серік, Алтай Нұрдан кетіп атыр. Сол бізден үлкен қызы Дарико деген. Сол қыз деді. Мен қобалжыдым арасында дейді. Ал Дарико апай, сіз білетін бе едіңіз? Білдіңіз ба сол кезде? Жоқ, қой. Ескендір Хасанғалиевті бен радиодан естіп жүрміз ғой. Түндей дауысы жақсы, бірақ көрген жоқпын ешқашанда. Амынау сапарда мен Москвада оқып жүргенмін. Бүгін Ескендір концерті, ертен-тен ертен 5-те мен Москваға кетуі керек. Алла Тағалаға рахмет, сол концертке бардым. Ал енді қызықты қарайық. Бүгісінен Алматыға, Мәскеуге шығарып салдым ғой енді, таңғы бесте. Бәкіртәжібай. Сіз шығарып салдыңыз? Иә, қасымда Бәкіртәжібай бағаларың бар. Сонымен не басыңыз ауыртайын, дәкен өзінің Мәскеуіне кетті, мен Алматыма келдім. Араға қанша жыл салып? Араға, шынын айты көрік 3-4 жылды, ұмытпасам. 3-4 жыл салып? Бірақ жүрегімде жүрді. Махаббатқа деген тұрақтылығыңыз, сол бала күніңіздерін бар екен ғой. Ол кезде, Дарико апай, сіз осындай әдемі, осындай бір ерекше, бір талғам мен киінетін медіңіз, жоқ әлде сізді өзгерткен есаға ма? Жоқ, енді бұл жерде мен кішкентай кезімен, туғаннан бері енді, арғашанда әдемілікті жақсы көрдім. Бірақ ол әдемі тек қана бетімес, жүрегі әдемі болсын, әдемі жүрсем екен деп, арғашанда сондай мақсатым болды. Қарағандыда мед институт бітірдім, сосын Москваға кеттім. Қай жерде жүрсемде әдемі болып жүруді жақсы көрдім. Тағдырға рахмет деймін Ескендір ағаларыңызды, ағаларыңызбен бірге кездесіп, енді бір үлкен әулет болып кеттік. Таубай, енді қараңызшы сіздің осындай әдемі болып жүріңіз. Сіз әнші емесіз, актриса емесіз, бірақ дәл солардың дәрежесінде атақтысыз.
Оның сыры неде? Ес ағамыздың жары болғаннан кейін сол кісіге сай болайын деп солай жүресіз бе? Жоқ әлде ол өзіңізден бар ма еді? Ода бар, артистердің ішінде жүрдім ғой. Ескендер ағалардың ешқашанда мені тастаған жоқ. Қандай жұмыс болсын, әрқашанда концерттерге, бәрі жерге мені алып жүрді. Сонда енді маған көп артистер айтатын. Ой, посмотри, орша, ой, посмотрите Дарикоға. Дарико қандай әдемі киініп жүреді, бізді қарасындар, только сценаға киініп шығамыз деп, сондай артистер болды. Жүрегімен туғаннан бері осы әдемі болу керек деп, сондайды өте жақсы көрдім. Больницада жатамыз ғой. Сонда да мен әрқашанда таңертең дәрігерлер келгенде әдемі болғым келеді. Сонда уже әдемі болып жатамын. Әдемі болып ұйықтап, әдемі болып тұрамын. Сондықтан да олар әндерімнің алғашқыларын Дәкең арнаған. Бір күні ол кезде мен Қазақ радиосындамын, музыкалық редактормын, бір жағынан әншімін штатта. Сөйтіп деген бір жолдасым келді. Ескендірмен Өкпауыр институт деген бар, ғылыми зерттеу институты, Өкпауыр алты өркілездерді. Соңған бір жас дәрігер келіпті, мамам, Мәскеуден. Есімі айтқан жоқ па? Есімі Дарико деді. Бірден сіздің? Мен тек жүрегімді пете қалды, ай сол ма сол емес пе? Өйлерін айтқан дұрыс болды, айналайын, мен қазір сұранып, басынан барып білейін. Мен жүрегім бүйтіп отыр, сол ма сол емес пе? Бірақты әқ қалат басында әқ шапкісі бар, маскісі бар аудында. Реанимацияда істеймін. Е, қиын бөлімді істейді екен реанимацияда. Кірді. Мен әрине таныған жоқ. Бірақ баяғыша қарағанда жағдай бойынша сәлеметсіз бе дедім қазақша. Здравствуйте дедім. Здравствуйте. Сол ғой дедіңіз. Ай, сол мекен. Распай деп, бетіңізден маскіні алыңызшы дедім. Алды, тап өзі. Мені сізге өтірік баған шын, осылай қолдың алдында тайдым, бітті осы мен дедім. Сол ұстасқан қолдарыңыз? Мені бүгінгі дейін құдаға шүкір түфу-түфу. Осылай әдемі ғұмыр кешірдің, осындай үлгілі отбасы болудың сыры неде? Мен ойладым, осы Дәкенің бойында өз дәрігер. Жаны дәрігер. Мен өнер адамым. Ол бұрын айтушы еді қой, дәрігерлер ембейтін болса, өнер адамдары адам жанының дәрігері деп жетті. Содан бекен. Деген бір сонда келісім болды, сезім болды. Ол өз алдына. Содан кейін тәрбиелерден шыққан. Жаңа тегін айттым бой мен әді. Оның үстінде жаңаға екі жыл күттім. Соның бәрі жиналған кезде екеуміздің қосылуымызға үлкен себеп болды, дәнекер болды осының бәрі. Апа, енді сіз айтыңыз, өнер адамы оңай емес. Оның үстіне ол өте жаңа Қазақстандағы өте белгілі сондай бір талантты жан болса, оның жанында жанын түсіну, оңай емес деп ойлаймын, оның үстіне өзіңіз өнер адам емес, дәрігер болсаңыз. Сізге қалай болды жалпы, қиын болған жоқ па? Енді, бұлай айтсам, менің вообще жүрегімде актриса болғым келді, кішкентай кезімде. Соны армандадым, бірақ мен жаңа айтқандай, папам сондай қатал адам. Кім болса да, бірақ сценаға актриса болмайды деп. Сонымен жібермей қалды. Бірақ жүрегімде арғашанда жүретім. Сондықтан да жаңағы Ескендір ағаны түсінгеніңіз, өз ара түсіністік болғаны, ол кісіні қолдағаныңыз, сол бір бала күнгі арманның ұшқырына. Мен арғашанда айтамын, менен сұрағанда, мен Аллаға рахметімді айтамын. Менің осы орындалды, менің арманым орындалды. Себебі Ескендір ағаларының арқасында, бір жанның арқасында деп орындалды. Әрқашанда осы кісілеріміз сценада да шығамын. Енді жаңа Алматыға келгеннен кейін
Алматының алмасы деген ән шықты. Қазір ондай болса жаңағы Алматының алмасы деген әнді тыңдасақ, Сүйікті Алматыма 1959 жылы 19 жасымда сонау Батыс Қазақстан облысының Қаратөбе деген қазақи ауданынан өнер қуып келгенімде Алматыға деген өзімнің қуанышым, Алматының алмасы апортқа деген бірінші рет көргеніме де соған деген махаббатым, соның әсері ме білмеймін, сол жылдары мен бір ән шығардым. Әнімнің аты Алматының алмасы деп аталады. Тыңдайық аға. Сөзі Бәкір Тәжібаевтікі. Алматының алмасы күннің қызылы түсінде, ұсынғанда алмайсың жүрмін сәулем түсінбе. Кеткеніңде сәулем ай, қайда жүзің алаула. Менің дағы қалды қой, жүрегімде ән ойна. Аға, енді қазір шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар бар? Құдайға шүкір, жаңалықтар бар, жаңалықтар көп. Әндер жазып жатырым. Кейінгі кезде мынау індет деген жатақ болды ғой бәрімізге де. Бүкіл халыққа бір сын сияқты болып тұр ғой. Сондықтан біз де көшігім екеуміз негізі үйде боламыз. Өздерің біле, сіздер де солай болар. Аузымыз жабық, мұрнымыз жабық. Дегенмен арасында пианиноға отырып күй сандыққа ән шығаратын бар. Біраз әндер шықты. Адалдық жыры деген. Сосын Алматы Нұрсұлтан. Иә. Нұрсұлтан Анкара деген. Өйткені сөз арасында айтып өтейін, мен кейінгі жылдары шетелде болған кезде алған әсерімді әнге түсіретін болдым. Керемет. Ал жаңа французға жазған ән ол өз алдына Алматы Рен деп аталады. Алматы Рен. Мысалға Алматы Пекин. Не болмаса Анкара деп. Түркияға Нұрсұлтан Анкара. Қазақстан Түркия. Не болмаса Кәрише, Помчоба. Керемет. Аға, ендіше қазір осы соңғы шыққан әндеріңіздің бірі Алматы Рен деген әнді өзіңіздің орындауыңызда тыңдасақ, және бүгінгі біздің хабарда тұсауын кессек. Құрметті көрермен, Ескендір ағамыздың жаңа әні Алматы Рен деп аталады. Қабыл алыңыздар. Жерімнің, елімнің, сенімнің, ғажайып даламның, әкелдім сәлемін қаланы. Туыстар, қанекей сол әнді шырқатып сендермен, сендермен қосылып саламын. Алматы Рен, әнімді сен, сәнімді сен, Алматы Рен. Алматы Рен, әнімді сен, сәнімді сен, Алматы Рен. Любған таң, сүлетан күлеби дүлі мұғды бана, сүлетан күлеби аң тұлы. Элизами, дебір жүмілей соғат ғоғытан фен, Репетон бимон сопрен. Алматы Рен, жемте сансон. Алматы Рен, вив ле бретьон. Алматы Рен, жемте сансон. Алматы Рен, Алматы Рен. Les sommets, en j'ai cette grosse pire au monde pour ça y est, les belles Bretagnes enchantées. Les Kazakhs,
жилиго дулюкко хану калданглане, рипитанг дусоман сорофрен. Алматыге, жемте сансон, алматыге, вибле бретион. Алматырен, энде сен, алматырен, алматырен. Керемет аға. Ескендір Хасанғалиев десе, бірден ескірмеген махаббат деген ойға орала қалатты, бірден оралады. Жалпы осы әннің шығу тарихына қысқаша ғана тоқталып кетіңізші. Қысқаша болғанда сол Хамид Ерғалиев деген ақын аталарым болды. Жақсы адам еді. Сол кісінің бір газеттен бүгін бірден көріп қалдым. Бір жинақтан ба? Ескірмеген махаббат. Тәқірбі тура келеді. Құдыға шүкір мүнікей. Қанша жыл енді ел ұрылға таяп болды өйкеміздің бірге болғанымызға дөкөз. Сонда мен айтпа, осындай. Жазылдар бар ғой, тек қана бізде емес. Кейде бір көршіде көреміз. Бүйтіп келе жатар. Ағалар мен апалар, аталар мен әжелер. Қазақтың интеллигенттері. Соған қарап біз қызығатымыз артынан келер. Жаңағы өлең әсер етті ме? Осы ән шықты. Менің бір қуанатыным осы әнді кейінгі жас толқындар айтатын болды. Кейде көшеде келе жатсақ, олай өтіп баратып студенттер ме білім жастар. Ескірмеген махаббат өтіп көтіпті. Керемет аға, енді бар ғой ол әніңізді бізде сан мәрте тыңдадық. Сан мәрте тыңдадық, теледидардан да тыңдадық, өзге басқа әншілердің орындауында да тыңдадық. Бірақ енді сіздердің орындауыңызда жанды дауыста деп айтамыз ғой қазір. Жанды дауыста тыңдағымыз келеді. Болады. Қазір біздің орындауымызда ескірмеген махаббат әні. Сөзі Хамид Ерғалиевтікі, әні Ескендір Хасанғалиевтікі. Мархабат. Кезде махаббаттың маздаған, жалына жанып күйі жаздаған. Екі мұңлық елді көрсен екі арыз, елу жылда ешбір жұбын жазбаған. Ескірмеген махаббат, ескірмеген махаббат, ескірмеген, ескірмеген. Махаббат, ескірмеген махаббат, ескірмеген махаббат, ескірмеген, ескірмеген махаббат. Жалпы аға, енді өмірде өкінішіңіз бар ма? Өмірде өкінішім жоқ. Неге десеңіз, қанша қиындық пен өнер жолына түсім жаңа алдында айтып кеттім ғой бәрін. Яғни менің тағдырым, менің мақсатым өмір жолым өнер екен. Сол өнерге қатысқаным, еңбек еткенім қаншама жыл. Соның нәтижелері, құдайға шүкір, еңбек сіңген әртіс болдым. Комсомолдың лауреаты болдым, халық әртісі болдым, мемлекеттік сыйлықтың иегері болдым, ең жоғарғы награда отан орденінің иегері болдым. Енді айта берсе осылай. Сондықтан өнерге деген менің сүйіспеншілігім мәңгілік. Өзімнің дәкөшіме тапқан сүйіспеншілігім мәңгілік. Алла қанша уақыт берсе маған осылай. Қол ұстасып, судай тасып өтеміз бе деген ойым бар. Қалқымды әніммен қуанта берсім деген ойым бар. 80-ге келдім. Білмейм, дауысым қазір, сіздер қалай өлейсіндер. Өзімше дауысым әлі бар сияқты. Бар. Бар, тыңдап қой дауысыңыз керемет. Ал әндер шығарып атырым. Соны денсаулықтың арқасында арғарай жалғастыра беріп, қалқымның ойынан шыға берсем деген мақсатым бар. Әумин.
мақсатыңызға жетіңіз. Әумин, әл талай қазақтың қоржынын қампайтатын әндер шыға берсін деп тілек айтам. Ал енді, Дарик апай, сізде өмірде өкініш бар ма? Бір неге осы мен актриса болмадым, немесе әнші болмадым деп өкінеді? Оған өкінішім жоқ, баған айтқанда, ол арманым орындалғандай болды. Себебі Ескендір аға бір жанын арқылы дедім. Бірақ өмірде енді әрбір жағдайлар болады. Қиындықтар да болды, қуаныштар көп болды. Бірақ сол қиындықты өзіміздің, мен ойлаймын, бір-бірімізді сонда жақсы түсініп, жүрегімізді түсініп, қандай қиындық болса, осы махаббаттың арқасында мен ойлаймын, жеңіп кеттік деп ойлаймын. Өмірде қиналған кездеріңіз болды ма? Қиындықты қалай жеңесіздер? Қиындықтар болды. Қиындық енді адам бір ауырған кезде сынақ болады, сын ғой болады бір адамның сыны. Сын болды бізде. Мен шынымды айтқанда қатты ауырып қалдым, дәкең қасымда болмаса не болатынын білмеймін. Кеудені ашып, жүрекке операция оңай емес. Ол әр адам мода қиын нәрсе. Соның басы қасында болғанына дәкең болмаса кім біледі. Бірақ бізді ұстап жүрген арамыздағы сезім, махаббат, бір-бірімізге деген сенім. Керемет. Қандай жарасымды, жақсы жұпсыздар, сіздерге қарап үлгі аламыз. Ал енді хабардың соңында жүрек сөздеріңізбен, өмірлік қағидаларыңызбен бөліссеңіздер. Енді сол жаңа айтып өткендей, дәке, иншалла деп айтайық, Құдай күш берсе, қуат берсе, әнімді жаза берсем дейм, шығара берсем дейм, дауысыммен әндете берсем дейм. Жаңа бір жанын айтып отырып, мемлекет қайраткер деп, сол арғарай шарықта өсе берсекен дейм. Мұна кішкендай немерлерім мінекей, бұларға шығарған әндерімді бар айтқандай. Солар өсіп, соның өскенін кішке көрсем дейм. Қалқыма бір жақсы тәуір әндер жазып, солардың ойынан тәғда шығып отырсам дейм. Арман көп, арман көп. Мен де ойлаймын, сол денсаулықтың арқасында елімізді, қалқымызды қуанта берейік. Ешқандай қиындық болмасын. Әумин, сіздердің жаңағы махаббатта, осы өмірде салған сара жолдарыңыз кейінгі ұрпаққа үлгі. Сіздермен сұхбаттасқаныма өте қуаныштымын. Дендеріңіз сау болсын. Осы хабарда айтылған әрбір арман тілегіңіз қабыл болып барлығы орындалсын деген тілектемін. Аман жүріңіздер әрдайым. Рахмет, рахмет. Амандық пен жолығайық. Ал құрметті көрімен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам, амандықта жүздесек. Ал аға, қазір өзіңіздің немерелеріңізге арнаған әніңізбен бүгінгі хабарды қорытындылайық. Рахмет. Келіңіз. Бұл әнім немерелеріме арнаған ән.
Ескендір өтеген ұлы Хасанғалиев 1940 жылдың 13 ақпанында Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданында дүниеге келген. Әнші, композитор, музыкант, Қазақ кісірінің халық әртісі, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының егері, Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы.